Стамбулдың қақ ортасындағы полиция бөлімшесінде жанкешті өзін-өзі жарып жіберді. Бұл туралы қала губернаторы хабарлаған. Оқиға болған жер шаһардың тарихи орталығы саналатын Сұлтан Ахмет алаңы. Бұл лаңкестік әрекетті жасаған әйел адам болып шықты. Жанкешті беліне орап алған жарылғышты ғимараттың ішіне кіріп жарып жіберген. Жарылыстан екі полиция қызметкері жараланды. Оның бірі кейін жан тапсырған. Құқық қорғаушылардың мәлімдеуінше полиция бөлімшесінде әйел әмиянымды жоғалтып алдым деп арызданып келгенге ұқсайды. Әрі ағылшын тілінде сөйлеген. Қазір жарылыс жасап, о дүниелік болған жанкештінің жеке тұлғасы мен ұлты анықталып жатыр. Апатқа ұшыраған Air Asia ұшағында қаза тапқан жолаушылардың саны 39 адамға жетті. 16 адамның мәйітін туған туысқандары таныды деп хабарлайды Вести.ру Ресей 24 телеарнасына сілтеме жасап. Яван теңізінің акваториясында іздеу жұмыстары бүгін таңертең қайта жанданды. Индонезиялық құтқарушыларға ресейлік төтенше жағдай министрлік отрядтары көмекке келген. Жақында B-200 амфибия ұшағы 30-дан астам зат тапқан еді. Олардың кейбірі ұшақ корпусының сынықтары болуы мүмкін. Airbus ұшағы 28-90 күні таңертең Сурабайадан Сингапурға ұшып шыққан еді. Әуеге көтерілгеннен кейін көп уақыт өтпей лайнер радар экранынан жоғалып кетті. Ұшақ бортында 162 адам болған. Бразилияда екі жолаушылар пойызы соқтығысты. Соңғы мәлімет бойынша оқыс оқиға салдарынан 229 адам жарақат алған. Жол апаты Рио-де-Жанейро штатының Мескита өзін-өзі басқару аумағындағы станцияда болған. Қала маңына қатынайтын пойыз шойын жолда тоқтап тұрған сәтте оған артынан келе жатқан отарба соғылған. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Бұған соққан пойыздың баяу келе жатқаны себеп болса керек. Зардап шеккендер жеңіл жарақат алған. Қазір олар жақын жердегі ауруханаларға жеткізілді. Апаттан кейін осы бағыттағы темір жол қозғалысы тоқтап қалды. Еуропа бизнесі жылды үлгісіз формада тәмамдады. Еуро аймақтың өнеркәсіп пен қызмет көрсету салаларындағы іскерлік белсенділік деңгейін көрсететін менеджерлердің сатып алу жинақ индексі 90-да күтілген 51.7-ге емес 51.4 сатыға ғана өсті. Көрсеткіш 50-ден жоғары, яғни кәрі құрлықта бәсеңдеу байқалмайды. Бірақ бұл тек бір Германияның үлесі арқасында болып отыр. Италия мен Францияда индекс күрт төмендеген. Грекияға қарағанда аталған екі елдегі мәселелер еуро аймақ үшін үрей туғызуда, дейді сарапшылар. Енді Марио Драги жетекшілігімен Еуропалық орталық банк 22 қаңтарда белгіленген отырысында санаулы жұмсарту бағдарламасын іске қосу мүмкін. Бұл дегеніміз еуро аймақ елдердің қарыздары мен банк активтері тікелей сатып алынады. Полицейлерге көліктерді себепсіз тоқтатуға тыйым салынды. Жаңа жол жүру ережесіне сәйкес полиция қызметкерлері көліктерді тек жол ережесін бұзған кезде ғана тоқтатуға құқылы. Бұл туралы кеше Астанадағы баспасөз мәслихатында Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің басқарма басшысы Қанат Садуқас мәлім етті. Көлік құралдарын себепсіз тоқтатуға заңмен тыйым салынған. Автокөлікті тоқтатудың себептерін түсіндіру бойынша талаптар жол қозғалысы ережесінде және жол жүрісі туралы заңда қамтылды, деді басқарма басшысы. Қазақстанның бірқатар аймағында 30 градус аяз болады деп күтілуде. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар бойынша комитеті бірқатар облыстарға ескерту жасады. 7-8 қаңтарда Батыс Қазақстан облысы, Атырау облыстарында қар жауып, боран соғып, солтүстік батыстан соққан жел жылдамдығы секундына 15-20 метрге жетуі мүмкін. 8-9 қаңтарда түнде ауа температурасы 15-20, кей жерлерде 23-28 градус аязға төмендеу ықтимал деген хабарламада. 8-9 қаңтарда Қостанай, Ақтөбе, Ақмола, Павлодар, солтүстік Қазақстан облысы, 9 қаңтарда Шығыс Қазақстан облыстарында қар жауып, бұрқасын болады. Оңтүстік батыстан, солтүстік батыстан соққан жел жылдамдығы 15-20, кей жерлерде секундына 23-28 метрге жетеді. Сынап бағанасы 9 қаңтарда Қостанай, Ақтөбе, 10 қаңтарда Ақмола, Павлодар, солтүстік Қазақстан, Қарағанды, 11 қаңтарда Шығыс Қазақстан облыстарында түнде 23-28, кей жерлерде 33 аязға дейін төмендеуі мүмкін. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев қазақстандықтарды Рождество мерекесімен құттықтады деп хабарлады Ақорданың баспасөз қызметі. Православ христиандарды және бүкіл қазақстандықтарды жарқын да ізгі Рождество мерекесімен құттықтаймын. 2000 жыл бойы Рождество мерекесі ізгілік пен кешірімділікке, жақсылық пен әділдікке сенімнің символы бола отырып, діндар жамағаттың жүрегін қуаныш пен үмітке толтырып келеді, деді елбасы. Енді жасы 12-ден және салмағы 36 келіден аспайтын балалар арнайы бөлек орындықтармен қосымша бекіткіштермен тасымалдануы тиіс.
Бүгін күшіне енген заңға сәйкес артқы орындықта балаларға арналған бекітілетін құрылғысы бар авто орындық немесе балаларды қауіпсіздік белдіктерімен нық бекітуге мүмкіндік беретін өзге де жабдықтар болуы шарт. Осы талаптарды елемеген жүргізушілерге 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Егер бір жылдың ішінде осы ереже 3 мәрте бұзылса, көлік жүргізушісі 6 айға дейін жүргізушілік куәлігінен айырылады. Ал сарапшылардың пікірінше, бұл жаңа норма парақорлық деңгейінің өсуіне алып келеді. Ал авто орындық пен бюстер сататын арнаулы дүкендер пайдаға батқалы тұр. Бюстердің бағасы 3000-нан, авто орындықтардың бағасы 20000-нан басталады. Олардың бәрі де бала денсаулығы үшін қауіпсіз дейді сатушылар. Біздің сайтымыз www.rika-tv.kz.